Армысыздар, арнада бұқым жаңалықтары, алдымен қысқаша шолу. 27-ші наурыз күні фольклоршы этнограф, филология ғылымдарының докторы, профессор Мәтжан Мақсымұлы Тілеужановтың және әдіскер педагог, педагог ғылымдарының кандидаты профессор Қалимолла Жұмағалиұлы Мырзағалиевтің 85 жылдық мерейтойларына арналған қазақ әдебиеттану ғылымы мен тіл білімінің жаңа бағыттары және оқытудың инновациялық технологиялары атты аймақтық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. 29-шы наурыз күні университеттің кәсіби бағдар беру жұмысының ұйымдастыру және деңгейін арттыру негізінде мансап орталығының алдын ала бекітілген жоспары бойынша білім беру мекемелерімен бірлесе отырып жалпы университеттік ашық есік күні шарасы ұйымдастырылды. Ақжайықтың нарын құмында дүниеге келіп елім жерім деп еміренген қолбасшы батыр ақын Махан Петемістің 210 жылдығы кең көлемде аталып өтілуде. Осыған орай батырдың атын еленген оқу ордамызда «Менің атым Махамбет» деп аталатын поэзия кеші өздірілді. Аталған ақпараттар жайында толығырақ. 27-ші наурыз күні фольклоршы этнограф, педагог ғылымдарының кандидаты, профессор Мәтжан Мақсымұлы Тілеужановтың және әдіскер педагог, педагог ғылымдарының кандидаты Қалимолла Жұмағалиұлы Мырзағалиевтің 85 жылдық мерейтойларына арналған аймақтық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Кешке Мәтжан Қалимолла ағаларымыздың ұрпақтары, шәкірттері, яғни ақтөбелік оралдық ғалымдар қатысты. Олар Ақтөбе мемлекеттік университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы, гуманитарлық зерттеулер институтының директоры Алпысбаев Мұсалия Мұсалым, Ақтөбе мемлекеттік педагогикалық институтының профессоры Асаров Жұман Асанұлы, Ақтөбе мемлекеттік педагогикалық институтының доценті, филология ғылымдарының кандидаты Сәдуақасов Нұрбол, сонымен бірге ұлттық білімін жетілдіру өрлеу акционерлік қоғамының Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалының директоры, педагогикалық ғылымдарының кандидаты Қызмұхамбетова Софья Салахатдинқызы және әдебиеттанушы тіл білімінің мамандары қатысты. Жиыннан кейін үш секция бойынша баяндамалар тыңдалып, қаулы қаралар қабылданды. 29-шы наурыз күні мансап орталығының алдын ала бекітілген жоспары бойынша білім беру мекемелерімен бірігіп ашық есік күні шарасы өткізілді. Ашық есік күні бұқымуға деген ниет білдірген ауыл мектептерінің бітіруші түлектеріне арналып ұйымдастырылған болатын. Көктемгі демалыс кезінде 25-ші наурыздан бастап сол оқушылар оқу ордамызда ақысыз дайындық курстарында оқыды және осы өткізілген іс-шара арқылы курсты аяқтады. Осы шараның негізгі мақсаты жалпы орта білім беретін мектептердің 11-ші сынып оқушыларына мамандықтар бойынша толықтай ақпарат беру, университет өмірінен хабардар ету, талапкерді Махамбет Өтемісов атындағы Батыс қаласының мемлекеттік университетіне оқуға түсуге қызығушылықтарын арттыру. Шараға Батыс Қазақстан облысының 11 ауданынан 32 мектебінен және Орал қаласының 10 мектебінен оқушылары мектеп мұғалімдері қатысты. Келген қонақтарға университет туралы буклеттер, әрбір факультет туралы буклеттер, өркен газеті және университет туралы мағлұмат беретін бейне материалдар мен 2012 жылғы тест жинақтарынан тұратын компакт дисктер тарту етілді. Сонымен қатар оқушыларға сауалнамалар жүргізілді. Осы шараға 11-ші сыныптар арасында жалпы 220 оқушы қатысты. Ақжайықтың нарын құмында дүниеге келіп елім жерім деп еміренген Махамбет Өтемісұлының 210 жылдығы кең көлемде аталуда. Осыған орай оқу ордамызда «Менің атым Махамбет» деп аталатын поэзия кеші өздірілді. Шараға Махамбет өлеңінің мәнерлеп жатқа айтуы, белгілі ақындардың Махамбетке арнауын оқу бөлімдерін тұрған байқауға қызығушылықпен қатысқан студенттер ұлттық киімнен шығып өлеңдерді нақышына келтіріп мәнерлеп оқыды. Байқау нәтижесінде өзіндік ерекшелігімен көзге түскен қатысушылар Лесов Наурызбек Әскенұлы бірінші орынды иеленді. Шаттық Орынбаева Ағайсар Ақымғалиев екінші орынды қанжығасына байласа, Алтынбек Шахиев Жанайдар Боратбекұлы Мейірбек Жампоз үшінші орынды иеленді. Аталған ақпараттар жайы осындай, жақсы жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.